Елімізде қазақтану жобасы жүзеге асырыла бастады. Бүгін Қызылордада қоғамдық келісім және жалпы ұлттық бірліктің қазақстандық үлгісін насихаттауға арналған республикалық лекторий өтті. Шара туралы осы өңірдегі тілшіміз Ақерке Берікбекқызы айтады. Мынау ұлттық нақыштағы әдемі ой өрнекпен көмкерілген көздің жауыналар әсем бұйымдар. Дәмі тілеуірер, ірімшікпен бауырса, құртпен май және түрлі сусындарды тұрғындар өздері әзірлеген. Өңірде ұлттық құндылықтар ерекше дәріптелет. Күбісімен келіп осы жерде қымызды қалай сетіне дейін көрсетіп жатыр. Аналарымыз мынау қазақтың бұйымдарын қалай дайындайтынын әдісін көрсетіп жатыр. Оның бәрі үлкен еңбек, оның бәрі біздің елімізге, ұлтымызға, отанымызға деген үлкен құрмет. Қазақтану жобасының Қызылордадан бастау алуы да бекер емес. Алаштың анасы атанған өңірде мәдениет пен тарих, төл өнер мен әдет ғұрып жақсы сақталған. Қызылорда ол қазақшылықтың қаймағы бұзылмаған және қазақшылық бойынша бүкіл қазақ еліне республикаға үлгі бола алатын өңір. Қызылорда қаласының 200 жылдығы атап өтіліп жатыр. Сол 200 жылдың өзінде қаншама тарих бар. Сол тарихтың белес-белесінің астында қазақтың қанша салты, дәстүрі қалды. Соны бүгінгі жастар білу керек. Түрлі этнос өкілдері қазақтың тарихын, мәдениеті мен тілін білсе, елдегі тұрақтылық пен бірлік нығая түседі. Сондықтан қазақтану жобасының жөні бөлек. Казахский мир – это очень привлекательный мир. Мәдени мұраға өте бай халықтың тарихы, философиясы, салт дәстүрімен әдет ғұрпын әрбір азамат құрметтеу керек. Оны дәріптеу арқылы біз ортақ құндылықты қалыптастырамыз. Қазақтану жобасы ұрпақтар сабақтастығы, жастар тарихты біліп оқып қана қоймай, оны көзбен көріп сезіну керек. Үлкендерден үйреніп, мәнімен маңызын ұғыну қажет. Қызылордадан Арке Берікбекқызы, Нұрлық Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.